Тұрмыстық газ баллондары енді өз елімізде өндірілетін болды. Жылына 65-70 мың газ баллондарын шығаруға мүмкіндігіміз бар, дейді мамандар. Қазір айналыста бұған дейін алыс және жақын шетелден импортталып келген 350 мыңға жуық баллон бар, бірақ олардың дені ескірген. Мамандардың айтуынша, елімізде жиі болатын оқыс оқиғалардың бір себебі де осы. Сондықтан биылдан бастап баллондарды пайдалану мерзімі 20 жылға қысқартылды. Ал келер жылдан бастап газ баллондары біртіндеп жаңарып, ескіргендері қолданыстан алынады. Қазіргі қолданып отырған мына газ баллондары 80-90 жылдағы бар, 40 жылдан да асып кеткендері бар. Бірақ та қазір әр адам келіп газ баллонын өздерін толтырған кезде кемшілігі табылса, ол уже біріншіден құйылмайды өзерге и абороттан алынады. Келесі жылдан мына программадар бәрі жасалып атыр, шығарылып атқаннан кейін оны тегін береді адамдарға, тегін береді.